Nasıl Wi-Fi patron? Öldürdün. Sözüme aşçı gettin sapranın kıydın. Olsun zaman! Olsun zaman! Yedi mi geçti? Ben de senin halkımından alıp ölerim ben. Halkımından. Olsun zaman! Yedi mi geçti? Ben de senin halkımından alıp ölerim ben. Halkımından. Ауылы жауап бермейді. Жер керек болса, сәт босқа басын.
Dost etes. Jalbak bu günde jolay kaldırsa, koz göz koz bak aman kaladı degen. Ey! Sen kalaga barıp kelgenge, jandaral men tabaktas bolup kelgen diye söylüyorsun. Asım dalga kalsa, töbe kutkaratın sen bolup jürmen. Kudaya uzman salma dursa ki, elgen o Setbay kusta, jılı orın kurup olganday, katolüşkü köpünü orın jatıp alıp. Немен деген жасырып қой бая басберген қайда? Басберген. Түн бойын дейтін қатын қалаштың төсегі. Күн шықса болды. Көлеңкеден озбайтын барақ иттей тілі салақтап жатқан шығар бір жерде. Сәке, қой бая сәке. Бір күннің атқа мінердің үстінен түскен арыздан жан тұрыс көрдік. Аң сәт қаматқанда сол арыз дейді. Бірақ одан сен де аман емес. Мұны саған кім айтты? Tokbayıp mırzanın göz ayıttı seke. Ben öz dedikti. Ya bir ağa. Tağı ne bülündü? Ay patşağır ay patşağır ay. Kündürdün günü osu sanılauğa kulağında kıstay bölüydün şağırsın. Sıbırlağandı kuday estimeyin ha? Ye eş berken. Endişe sen de ölmez şayın doyla. Anav. Güzeldek betten onu toktuğa bula. Bahtı kuldun günüsü tek tokulda tek bölü bölü türü Meyli, sol ayak delik. Bırak görüngen tek sizden korksak, tübü kamçıste batkanla ödün kalarımız. Ey Esmirgen, senin yürgen bir kamçın bükür kozmaktın kağına deyip durgan jok ba? Pele babuşa bıkıp durgan jok ba? Oy bayu balike! Tüsün eme. Түріңе қарағанда құнды да мен төлеп жүрмейін. Ей, ендеше сен де өлмек шайын құйла. Құтырғаннан құтылған дегенді білемісің? Сонан істемеппіз. Ой, бармай, сәке. Ай, осының құлағына сөз жақпай қалса, саңы рау бола қалатыны бар ау, а? Сәке. Ой, осылдан арғысы, қозбақтан жоғалған бірер тұяқ мал жоқ па? А? Ey bulmasa konağasına soyulan tay şamağının tersi baktı oldun korasından tabılıp yatsa jetpey mi? Arzağı bir japrak kağız ben bolsun örnü jansın. Süyitu babahtının temir soyun esin ısırıp koyu. Baktı oğul kettenip kırdı su tünün koysun. Sakin. Саған бардық тұр. Ей, бардық тұр саған. Бұндайларды босағадан оздырмай, құлықтан құтқармай ұстаған жөн, сәке. Егер ісін асырға шапса. Е? Сәке, біз еш жерсе білмейміз. Ой, бай, сәке. Мал қызығын жинаған емес. Жұмысқа көрген заман болды ғой. Мына шіркініңде қолдың кіріндей тоқтамайды. Дұрыс айтасыз, сәке. Бүгінде бұл қолға кір жұқпаса, шыр жұқпайтын болды ғой. Сарсақал. Иә. Кесілі сыбағаңды алып жүрсің ғой.
Ана шулаған жұрттың бетін қайып. Тулақтайды жері бұйырмайды деп айт. Кесімім осы. Жәректі байке, айтқаныңыз орынды. Жәректі байке. Cengimizi emiresem, gezekleri üzülmedin. Var, arkanda al böyle. Kaydağım şanlıklı. Karı şoklardı zona bergenden, karın çıkama. Dip şektirlikke, atka jengil aşkırsak jarısadı. Текті қылдың қырқыда керіп қалды. Оғардан құз зәлмен құдайдан қорыппас деймісің. Ең болмаса асына көтерім топтатар. Бақ қайтсақ шығы. Әй, Байғыз! Сен де сандала берді екенсің. Зәлмен енді құнын берсе, құны көрдігім ойындағанда. Жабықта тұрған арқанды жарты күн іздедім. Бар, анау тұрған қуым үйізді, анау қоғашқа апара біл. Құл мойныңа түскен қырсықтың қыл арқанын өз әлмей жүріп, балаңа бұғалық үйреткенің етең. Құл мойның қыл арқанды шығмесін десең, алдымен заманыңа бұғалық тастап үйрен. Кеште болса мен ұққаным осы. Өткерген арқаның қырыш, жаймай жатпақ. Жүр! Қорқат мұнан. Тәшеттен завалар, анау тұрған құмез. Қабырған қар, қабалмай тұрғанда, қарып көш қаны. Сұрай! Өз екен! Өз ез неме! Кезетінде жайлаудағы жылқыға ұры тиіп, бір тубиен айдап әкетіпті. Еш жалғанда, сүйретілген сойылдың сора болсын да келді. Содан? Содан. Сал алдыма малды. Салмасам қайтесің. Әй! Жыныңа көш дедім. Алдыма түсті. Етіңді түзе. Бақтығыл енді ұратанды ба? Ұры демесем, ұрыдан құр демес. Бақтығыл қашаннан бер ұры. Қасқырдың аузы қашанда қан емес ба? Сонда қасқырға салар бара итмара сен болған ба? Сандалма. Кеше ауына қолымызда өскен құны едің, сенің де жайың белгілі. Сонда қуғандарың
Bırak bir yeme. Tam arzal evi. Bir adamın kınına da tatımaydı. Baktık ulan indik yerde bir yeme tohtak olmaz. Oo şerken. Bana sözüne karaganda kınına ulaydın türün bir ava. Ona uzun emes olgan yok. Ya sosun. Sanak vereyim mi? Sanak! Sanak bak. Mümkün. Sen benim malın çarı mı senin kışkırtın? Ne düşündün ya? Yirmi aşık. Yirmi aşık sen benim şıkkısın baktım. Katınım küldük de yürüdü. Enim tekte kol tepkisinde öldü. Sondaki parasam mı? Yetim lak sütattınlar mı? Kolumuzla murdumuzla atakım şırttık. Çık! Bir biyelik emez. Şuz biyelik dağın var ki. Kozbaktan ise olsan, köylerin de var da sen de düşen bırak. Mal kazın! Mal dışarı ver! Hadi ki! Hadi ki! Boz bir yemin. Boz bir yemin 4 yıl içerisinde. Allah da olmuş. Sözletin ben. Kozu baktın şirketine sevirgen ihtar şedim. Sağam, dava çoğaldı. Al! Şok bitim de çabalma yürü. Şok var ustağımına sende geç ol olsun. Kişi bana takımın hakka. Tam kaynakta timenin şenlin dedimler. Hem de bu iş al bitti mi? Hıh! Hımşın yes! Kulakların salpayıp. Bana kıldın boğduğunu yesip durasınlar mı? Kar koy! Sen abaktı da şirkmesem, hakemle tuğmayı geteydin. Şerge alganız, şerzimir ayda kanız. Oğlum! Oğlum hadi şerge! Kını olsun da. Olaz dayı. Olaz dayı. Abaktı degen tozaktan kıraş oyun eski bir muskak bitken yok mu? Yemdi sonra kıyamam şu karşı ol tabu verin. Onda iş ol var mı? Onda iş ol var mı? Sen talep eder. Kaçam oyun taşa der. Abaktı da. Uyusun parmaktı mı? Hey! Ben kolayımda tuzağı var. Karagazan'ın kanından günün ardından sonra kotandan uzay almayı korbalı kalın da! Mışıklarım ortasına girip can baksak kaydı yer.
бастағандардың да соққыдан артылғанын көргенім жоқ. Бөтенені кейжап. Қайта барсаң қапқалды. Сорла! Сөз отырмеді, соққаным соңласан да қысың. Сақараға! Сақараға сыйлаған бақты одан қайранбаса, ендерің бақай өбіздің саталбек сөзден күліп күнге шалмаз. Қыры кеткенді, қырсық баса түйшеді. Ал, ал, қырсығып бақ, қырсығып бақ, қырсығып бақ. Біткінші сойылсам, арты сүтінде өлгенің артық едім. Әке! Оның дарты түрме. Оның дарты түрме. Ендіше, біреуінің қолтуңа кіріп, қорған таппай күн жоқ. Енді қайдан таппақсың. Енді қайдан таппақсың. Шалқырға. Шалқырға кетем. Көрші отырған жаныс деген ел бар. Жараспай деген болса, екі жақсының аузына тігіп, шалпақ шырпа, жаңа шыратан жүрген көрінеді. Бүгінді қоста жетер. Әйтпесе орша шүлдір деп мұна жұртымның маңдайына сыймай кетіп жүрем. Мырзамнан мектепте үлкен шаруаның бірі ғой. Ақыр азабын көтерген соң атасы жансызға ғана емес, аты қазақтың игілігіне жарасса деп көпті мұратқа жетелейтін бірдің ұлы емес, мына елдің сауаты ғой мырза. Оның рас ау бауырым. Осы біз көптің мұратын ойлаймыз деп ағайыннан жылу жинап шаршаған жоқпыз ба? Қайранбай, қақырылуың бөтен қымызды сапырмай, айранды шайқамай ішіп, күпті боп қалғанда саумысың? Шылап ішіп, шыңғырып, дәрет сындырып отырған жұртшылығын жөнімен бере қойса де. Бұл мектебінің отын суының өзі арқаға аяздай батып барады. Енді аты қазақтан шәкірт жинасаң, шығанына шашақ келмейтін шығар. Айранбай. Сен ұлықпен де кішікпен де терезең тең сөйлесетін адамсың. Мұратана елге бос болғанымен мені шенеуніктер орыс көрсе осы құрлы бүркөті күпілі қазақтың бірі деп ойлайды. Алдыңа жараспайды сала бергенше бір мезгіл осы шаруаға өзіңде көзім шегірсең болмай ма? Мырза, мұныңыз келінім саған айтам, қызым сен тыңда болды. Мырза, бізге мына дінімізді ашатын емес, тілімізді ашатын мектепке. Осын оқытушы керек. Ол орыс және жанашыр болған дұрыс. Шын айтасың, шын айтасың. Әуелі ондай жанашырлық қайдан табасың? Сосын ол менің шайлығымды қанағат тұта ма? Мектепті губернияның қарамағын өткізген жер шығынын олған емес, үкіметтің өздігі дұрысың. Әттең өкіметке кімнің қолы жетіп тұр?
кеткен мен қазақтың тілін ашуға сол үкіметтің құқы бар ма? Мырзама, Шалқардың сиязға ашын еді. Күзде. Күзде? Сол сиязға бір жағы Оязға, бір жағы губернаторға қағаз аттандыруымыз керек. Шамамның келгенше мен де көсем жегіліп көрейін. Қимылда, қимылда, ішіңіз қимылда. Шіркін оған дейін болыстың бөрі қол жетер жерде тұрса бе. Сонда қалай? Әлгі ұзын құлақтан естіп жүрген орыс түзелмектегі болмақ па? Иә, солай сияқты қазақ. Астапыралла! Шоқынып кетпесек жарар еді. Мұсылман болып жетіскенің қайсы? Шалқардың игі жақсылары осы мектептің өзінен ақ күдіктене бастапты. Ә, есекті ақырға байласаң тақырға қашады деп. Жуасыған игі жақсылар қарнын баптап жата берсін. Жүріс. Егер ісіміз оңға басса, байып кетеніне әр ауылға бір баладан салық саламыз. Әй, әй, ақырдағы атпен кіріптілерден қайсы қай бол? Әй, қоқыш! Жолаушыны күншілдік жерден тақымдап қайтесің, ә? Келген кеткенге ұралмай қалдым деп, осы ауылдың ит біткені саған күндес болып жүрмесін, ә? Батыреке, салып жүрсің бе? Күні көрші етіне теңім. Жалғызың жар құдай емес ме? Шабыры қанып қалдым біле. Жалғыз жортқан тентектің жолында тауымның тағысында деп қаны басын тартып бөшіт. Қан шығамды, қанға боямай бос жүргенін айтамды. Мен де сол тауымның тағыс едім. Қарақан басын балдарыңа кеп иттірмін. Бұл асман! Сандалған! Сандалған сарының басы! Төрге шыға берсе, бұл айғы жұртқа босағадан орында тимес. Әй, қайран бай, жа болды, жетті. Жетті болды. Жығылған адам жан жал демес, анам жан басын ойлағаны жөн шығар. Бозбақ қорлы декенде, азамақ қақ көгінде түкіргенім қалай. Жа! Ағы жан бай, қажып күрлерге келме жүр демесен, бақтығыл аларында берері де білетін ер жүр. Жатып құлдық жоқ. Келмей жатып жолаушының жөн жосығын сұрамас болар. Кейін өзі қайта жатады да. Дәл түстің мұрзам. Осы елдің екі жақсыларына үлкен ниетпен келген мұрасы. Онда алдымен тоқым кептір. Аттың жалы түйенің қолында ненің байыбына түсінеміз. Ал біне, қалаған үйіңе таңдаңыз. Бүлінгеннен білдір қалма деген, сәтпен сәлменге сыймаған дендек. Мұна бір жағыл қай қойама. Е, мырза, қоқыш сөзін жерге тастауға болмаз. Бақтығыл саяқ өскен сойылдың адамы ғой. Шаруаға қол қабыс болар мекен. Ал кісілікке жұмсауға тым кіші болып жүрмесе. Атқа мінер азаматтың ішінде аздап та болса қатпар жатушы. Әлде қазіргі пысық атауының жемсауының басқасы бітеу ме? Жауын бөрдей ме? Жігіт желең жинадында баға шатқан мінгізіп жүрмесе. Ағайының аты жанашыр, жаттың аты түбі жау. Ә, тобырдан төбелерің озбадал. Ел іші толған партия. Бәрінің айдақтаған ағайының арызы. Талап жейтіндерде сол ағай. Таласқандары бейлік.
Жалпы қазақтың намысын жұртқан бірі жоқ. Әй, өңшін көш кірген көлімке. Түркі болған заманды тазы болып шалмасаң, босқа шабылып нең бар? Әргелес жатқан бір көнінде алаңы тиылар емес. Тыныш отырып мақыл күсіп ала кеттесек, сәт шіркінде шаптан тіреп жатып алды. Шалқайғанды бері тартпа, керейтер. Менің мақсатым алдағы сайлауда сәттің мөрін досайлардың бәйтеніне тартып әперу. Оның да сәттен озғаны шамалы. Әй, бірақ амал жоқ. Момын елге қамшы үйіріп өз буымызға өзіміз піскен жұрт дедік. Қараңғы елдеңіз, мырза. Саған қараңға! Мен сияқты адамға бәрі момын! Билік пен салмақ деп болсыға бермей, маған аша керек, аша! Сауаты бар жұрт қазір саудаға көшті. Бір жақ Қашқар мен Құлжаға, бір жақ Қараөткел мен Қояндыға, әулие ата мен Ташкенге керуен айдамақпын. Оған бас көз бол. Елдалдыққа жүретін кім? Оқыш па? Әлде қайранбай сен бе? Кешір, Сәке. Сіз де ауыл үйдің өсегін шығудан арылатын емессіз. Маған кісі керек, кісі. Екі қолым далана, екі аяғым ұлықтың босағасын босатпау керек. Бақтығұл! Ендігі сөзге қонақ беріңдер. Айтыңыз, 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 айтыңыз. Жарасбай мырза. Алыстан санасақ атамыз қазақ. Жақыннан санасақ ағайыным албан. Мына босқан жұрт жанашыр деп алдыға келіп тұр. Жер емген жатақ едік. Қоныстан айырылып қаңғып қалдық. Қаңғып қалдық! Бір түйір жер болмады. Әлгі жандаралдың жарлығы, ұлықтардың бұйрығы деді де, арғы жағын ұғындырып жатпады. Естіген, Мақсақан, естіген. Иә, содан қысылған соң әлгі Сәтпен Сәлменге барып едік. Тіпті тулағына да отырыңдар. Оны да білем. Енді елдің жанашыры, арқа сүйер азаматы деп өзіне келдік. Өзіне басқа барар жоқ. Иә. Мырзам, менің қолымнан не келеді, ақсақал? Бір күннің дауын шешуге Шалқардың өкілдігін жүрмейтін білмейтіндеріңіз. Япырай, мырзам, ала қойды бөле қырыққан жүнге жармайды деушет. Әр уақыты ел албан тулатты, 92 болысқа жырымды. Ақыры алдар солы жүздің өзін шілдің боғындай тоздырып тауысқанымыз ба? Сонда маған айтар өтінішіңіз не, ақсақал? Үрей ұшқан ел, үріккен мал ментен, жер таппай келген жоқ. Тұрақтар сая таппай келіп тұр. Айғайшысы болмаса, ағайын тозат. Ақылшысы болмаса, ел тозат. Менің айтарым осы. Арғы жағын өзім біл. Абдар! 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 Жандаралдың өзі болмаса да көзі келіп түсіп жатыр. Немене? Жандаралдың өзі болмаса да көзі келіп түсіп жатыр. Қарсы алып көңілден олай тұрыңдар. Қайғыларына ортақпын, ақсақал. Қолымнан келсе арызыңызды хатқа түсіріп, жандаралдың құлағына жеткізіңдер десін. Алла жаман кейін ақылдаса жатармыз. Аранбай. Осында ошағын түн әртіпке бөл. Мынау елге ас су бергізін. Жақсы, мырза. Аранбай. Айрақ, айдалай.
Жандар алдын жарлыға. Ұлықтардың бұйрығы деп қуып шыққан. Әш сорлы қазаққа құрық өшетпеген сорлы қалмады. Өз жеріне өзі ие бола алмаған қайран жұрттың енді күнің не болар екен? Ассалаумалейкум, жәреке! Ат көлік аман ба? Ат көлік байдан, амандық құдайдан деп жүріп жатқан ғой, жәреке. Иә? Өз қалдарыңыз қалай? Ел аман, жұрт тыныш сияқты. Жандар алдында қатты тапсырғаны сол тыныштық еді. Бір тентектің ұраны мың тентекке сойыл ұстатқан заман ғой, жәреке. Сақ болыңыз, жәреке. Егер шешекпеннен үмітіңіз болса, өз тентегіңізді бұғалықтап, өзгенің қырсығынан аулап жүрген жақсы, жәреке. Мына жұрттың түрін мамай қалды. Ортасында ел бүлігі бақты құл. Кеше ғана бір күнде мұжықтармен шатақ шығарғанды. Жатақтары мына сіздің қасыңыздан қайдан табылды, ә, жәреке? Сол үшін қаладан жендет шығып, сәт болысты 15 сөткөлік катөлешке көйдеп кетті. Иә, әрине. Оған себеп болған мына сіздің арызыңыз, жәреке. Ұрынарға тауып, ұрсарға жау таппағандай жағамнан алған сәттің өзі. Бірақ мен оның үстінен арыз жазған емеспін. Қайталап айтам, мен оның үстінен арыз жазған емеспін. Ойбайым, жәреке, біз деген өткен жолға ауызша айтқан өтінішіңізді жерге тастамайық деп, жәреке. Тоқпай, менің де түкіргімнің жерге түспейтінін қайдан білейін. Естерінде болсын. Біреудің көз жасымен келген шешек бенді өтсем, сүйегім өшала көрмейді. Апырай, жәреке, мынау қыстауыңызды қатырып салыпсыз ба? Бұндай жай жандар алды да жоқ. Ә, мына жүніс молданың ақылмен тұрып қалған баспана бар. Аттың жабуы есекке жараспайтын ескермеппіз ба? Жүніс! Ағаз мен қауырсын ал. Жаз! Жандар алдың өзіне жаз. Бұлай деп жаз. Жәреке, тек менің атымды араластырмасаңыз болды, жәреке. Арызымызды жеткізсең, атың арып қалмайтын шығар. Жаз. Ойбай, жәреке, мына менің сіз үшін аянып қалған жерім бар ма? Сәтті катөлешкеге, переселен басқармасына ауыздан, жер ауған мұжықтарды шалқар болысына тоқтатпай, бір көл асырып жіберген мына мен, жәреке. Жаз, шалқар болысына басып кірген бір көлдің бір ауыл жатағын зорлыға тоқтатып отырмын де. Жанжал шықпай тұрып, жер дауын тезірек шешіп, мына босқан жұртқа қоныс тауып берсеңіз екен де. Иә, айтпақшы, жәреке, Ояз начальнигі сәт болысқа қоныс тауып берсін деп бұйырған еді. Соның аяқсыз қалғанды қосыңыз. Қозыбақтың жуана сәлмен кісі өлтіріп отыр. Өлген сарының ұлы Тектіғұл, ара түскен ағасы Бақтығұл ұратанып, жазықсыз жапа шекті де. Жаз! Оғаша сөйлесетін әңгіме бар. Его превосходительство генерал-губернатору. Молдаңыздың орысшасы тым сауатты екен. Түбі шикі болып жүрмесін, жәреке. Көп соқырға бір таяқты қимай отырмыз. Жоға, әшейін да. Қазір мынау оқығандардың көбі ақ патшаға сенімсіз болып шығып жатыр. Сақ болыңыз дегенім ғой, жәреке. Қайда қашсаң да қорқыттың көрі болды ғой. Алатын құдай адаспас. Одан да әңгімемізге көшейік. Тоштырып көшейік. Өзіңі жақсы білетін Николай тамырыңыз сізге үлкен қолқа салып отыр, жәреке. Оның қай қолқасына қарсылық білдіріп едім? Жәреке, мынау сайлаудың алдында қолыңызға қыруар ақша түскен еді. Жандаралда сіздің келіскеніңіз қалай?
Jandaralar arasında yol kanday yol tabuldu ki? Nikolay tamırınız sizge Karataş şeylovunu satsa dedi. Mırzam. Ne dedim? Kaytalabaş. Eski şahtanın oranı mı? Ya canım. Boy boyu. Onsız da yilsiz külsüz yiyen çakkan yerimiz mi ha? Osunun dertin var kolay ettin. Ha? Ol şerdin benim şu kanşa kımbat ekeni bile misin sen? İki yende olsa eski konusun. Olsa suyum dekirge babalarım suyum birge. Kankayını suyursa mamak olgan toprak. Arkanı suyursa suyuruş olgan toprak. Şılasam köşesinde kurgatkan. Kuansam şattığımda yeşilirin toprak bul. Ata babamın kasiyeti, singen kara topraktı, özgünün kancığasına böktürür şayım yok. Ağzına ne gelse sonu ottama, yesip durmusun? Hey Tokbayma, ulan bulay bu sözlüğü aydışı olma. Közümün tırsında, kara tas satamayın. Erkiniz misin? Erkiniz misin Jareke? Bırak. Akşa degen aldırmaydı kamal. Tosulmaydı kazına bu ya Jareke. Odan da kelgen büyüm tayındaydı. Abızıka şeyin selimde jetkizu kadar mı Jareke? Bir yılga bosağan battağanı osed bir arğımağımda minik ber. Aha. Rahmet. Endişe men jüreyin. Asqa qaramadım ben. Astıma arğımaq degen son aударıp almay turganda attanayın Jareke. Jel şıbarğan jerinde jelden köp oturmak eken. Marında dur şıbar. Nege men oylanım Jareke? Ойланыңыз. Арзыңыз жандаралдың алдында жатып қалмасын десеңіз, тезірек шешкеніңіз. Қаратасты сат дегенше өз жүрегіңе өзің қанжар сал десеңші. Ата бабамның қаны мен терісінген ұлы даламды өлсем өзгеге бермеспін. Жоқ, мен қаратасты сата алмаймын. Қасиетті көмілген қара топырақты ұстағанның қолына, тістегеннің аузына беріп қойып қарап отырар жайым жоқ. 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 Мен қара тасты сатпаймын. Көзімнің тірісінде қара тасты сата алмаймын. Жоқ! Мырза! Мырза! Мырза!
Senin atkan tapsırmanız tolığımın orındaldı. Özünüz aytkanday, Kaşkarına Kulcağa, Kırıkkelmen Koyandıga, Ağrıdemen Taşkenge kerüven atlandırdık. Ne deysin? Yanırsan, kerüven atlandı. Siz bolsunuz ben, öte körüvenlik tanıtıp otursuz. Sizin şeyin biletin azamat ekensin. Yendi eşkimden ayılındı şeyma. Üyümdü göçer bir gemi yapam. Balanda kelip jümüs molta gibi. Yendi eşkimden ayılındı şeyma. Eşkimden. Sadarını gideyim boğuz. Mağana kim jasamağın jasılıq istedim. Tilegenim osu et. Endi kereginge jarat. Adal isiñe jumsa. Jolıña basımdı kıyatın joldasın bolayın. Basqa ne aytam mırzam? Mırza mırza dep kıyıla verme. Eñseñdi kötör. Kadırıñdı bil. Mağan kol kürsken köpten göre şalgızlık şamaşırlığı kımbat. Eñseñdi kötör. Eñseñdi kötör baksa. Ayt! Ayt! Mırza! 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 Sevidim masasını almayık. Şanırağına samırıp tüsken son. Ökünüşünde айттың не, айтпадың не? Айтып өрдіңге не жетсін? Әуелі дүниеге келген өкімесін. Содан сон дүниеден түк бітірмей өткен өкімесін. Соны қайсы қабырғанға бататын? Бататыны. Алға қойған мақсатыңның мұратқа жетпегенде. Ендеше мойныңа қоржын салып кеттейсің. Korşun mu? Neke? Oğan köşesinde baska tamatın arşı yok. Yerinde şinen ırdıp, kan tastatı oturgan patşamen oluğundan al. Beylikimde şırımdap şerimde bir, berekemde bedelinde kalıp şolun ortta şık bırak. Oğan kın keder şaramaysın. Kapır top olsa Müslüman tınış. Олардың көмейін тығындағынан басқа тосқалы жоқ, ал ол көмейге асты қысын баштады. О күндерді күнде, қолына кісен түсі қайтасын. Қазірдің кісеннен әлі ешкім құтылып көрген жоқ. Қазірдің өзінде қол аяғың атаулы екен, сезбеймісің? Айырмашылығы, айырмашылығы біздің кісеніміз қазақтың қай шідері сияқты. Заманы сыған сайын қыса түсі, қыса түсі. Ертеңін ойламайтын қайыран жұрт. Надандықтың құрбаны болуға шақтырғанын сезбейді. Бұларға қарын тоқпаса болды.
Бірінің тілеуі бір тілеспейтін бос мақтанға семірген тойымсыздар. Оқуға білімге ден қойса, жандаралдың жандай шаптары мен көлденең көк аттыларының аузына келгенін оттатқызып қоймай, өрісімізді кеңейтерек. Елдің болашағы көз ашық. Көкірек ояу зерделі жастарды. Ашағы жарқын болады дегенге сенемісің бе? Недік беттің бұзам? Айтқандарың көбіне түсінбедім. Бірақ осы айтқандарың көбі қалың жұрттың қамшы жасалып жатқандығын сездім. Мен өз жұртымның ойырған ойласам, сіз одан да терең ойға батып, мен білмеген, сіз сенде мен білмеген сұраштыңыз. Мен ойымдым таязек. Осыны құш жол деп неге атады екен? Құш жолы? Biler. Atası canı sigi jaqsılar. Tört gözümüz tügel jinalganda tağı da şeşilmey qalğan dau bolsa aytıp qalıñdar. Aytsam jattın jawlıq emes, ağayının qısastığı qabırğağa batıp barat. Bir ortumay bir ortıqan Aşanda kan üstümen kalkası katar jüreti şegirge de kısastık jasaytınlar bar ekan ağa. Kalta men kamşı oluk ben bolstan ozgan jok. Kısastık da solardan. Turasını aytsam, jaraspaydın kolu, baktı oldun kurugu. Bese sol ayt, keşegi baugespe uru. Bugün yel birliğine aralaskan son töböge çeş, malga bas koslar emes. Қанша бауырға тартса да сарттығын ұмытпайтын, қиыр жайлап шет қонған жанбайға бақты құлдың құрығы қалай ғана жете қойды қана. Жараспай жамандықты жақтамас деп едік. Әлде болысты сыртынан сатып атын жамылып жүрме әйтеуір бақты құл түтін салығы деп бір, өсім салығы деп ер қайдап кетеді. Ау, байдың беделіне кедейдің көржасына қарайтын түрі жоқ. Саптаяқтан сусын берсе, сабынар қарауылдан айтын шегірді қалдақсатса. Бақтығылға завал жоқ екен. Ал, дияр, алды мен тұқыртып алайын дегенің бе? Әйтпесе, ақиқат ауыздан қаққаның қалай. Жамбастың мырза басын ұстап отырып, ағайының қолындағы жауырынға аталаса. Жылап отырып зорлық жасайтын әдетің бар еді. Жыла, жамбай.
Жыла! Жыла! Ана қайындар тұрғанда жанбайға жан бас бұйырып па? Біз байғұсқа шапағат салып жатпай, берсең қолымыздан, бермесең жолымыздан, бүйте берсең Бақтығұл айда таздан шеш сыпыратын шығар. Бітіспес дауға, шешілмес жанжалға төрелік айтама десем, оттас дауға келген екенсің дер ғой. Айтсын. Айтып қалсын. Әншейінде бірінің қолы бірінің жағасынан босамаушы еді. Жармасып қалсын. Бақтығұл кісі өлтірсе менен жасырмайды. Жасырса жолдан тайса ол маған. Мен оған жаттым. Қане Бақтығұл, кімнен не алдың, өзің баста. Егер бүгін Шалқардың игі жақсылары түгел болса, онда есеп қисапты түгендеп қалдың сәті түсті. Шегірден кім бар? Бармыз. Өзара салықтың есебінен әулета мен Ташкенге біз кірвін жөнелтпегендер. Болыстың әмірі деп, ел ішінен жүн тері жинап, біз кірвіннің пұлын пышақ үстінен бөліп жетіндер. Ал қалған біз әуінің, сіне кейін ғана көрдік. Шегір, дауың бар ма? Дертерсек пен жүнжірқаға ие табыла қалады деп кім ойлаған? Арқадан әкелген 2000 жылқаның құлшаға жеткенде тең жарымы тай жабағы болып шықты. Жанбайдан кім бар? Осындамыз. Қараөткел мен Қояндыға жөнелтілмек 200 тең бақал сауданың үштен бір елісінде қалып кетті. Домалақтап айтқанда 10,000 сом қаржы қазынаға түспей отыр. Жанбай, үнің нағып шықпай қалды. Ол енді құданың құлқынында жұрағаттың жұмырында кеткен өріп мейізді. Ал Шалқардың жуан ауылдарының мойнында 20,000 сом қаржы есін таппай жүр. Бұл тек ағайын арасында кесіп. Шалқарда 10,000 жан, 2,000 түтін бар екен. Жараспай жол болыс болғалы, соның тең жарыма түтін салығы төлемей келіпті. Ал Ояз бен болыстың жиын кеңесіне, лауына сойысына тышқақлақ шығарған бірін жоқ. Егер мен өкіметтің салығын өндірсем, оның есебі Ояз бен болыстың кеңсесінде барып тексеріп алынды. Ал егер сол үшін Бақтығұл бас бұзар сойқан атанса, онда мен қойдым. Бұдан былай бұл кейікті басқа біреу көрсін. Үндерің шықпай қалды ғой. Әлде сөзді мен бастап берейін бе? Шалқарда 2,000 емес, 3,000 түтін бар. Мыңын жасырған мына мен. Көбіңді Жарлы Жақыбай деп, салықтан құтқарған тағы мен. Аларманға келгенде пысық жаныс қамыстан көпті деп қорқытады. Берерменге келгенде бейшара бола қалатындарың қалай? Ай, осы тірліктің бәрі кім үшін жасалып отыр деп ойлайсыңдар? Ағайынға сенбеген екенсіңдер, ертеңнен бастап Жандаралдан жендет шақыртам. Ендігі жерде солармен есептесін. Жараспай қарағым! Жараспай қарағым!
Жыртық үйге тамшы ауыр, арығатқа тамшы ауыр деген. Өз дауымыздан өзіміз арланмай жатқан кезде, желкеден әкеп жендет қадағаның ай қалай болар екен. Кептеп жегенде кекіріп тераз бар, ептеп жегенде місе тұтпады, енді құсып көрсін. Қақсағанда шетінен қара сөздің қабырғасын сындырады. Енді өзімен өз алыспай, өкіметпен таласып көрсін. Сабыр, сабыр жарасбай, сабыр. Ақыр, асбай сөйле. Жаныстың қатындары сенен де басқа ұл тапқан шығар. Әрине бәрібір де жарасбай болған жоқ. Оған мынау елің кінәлі ме? Ендеше, өзге деме сөз жұртыңа. Өзіңе жасаған жақсылығыңды міндетсініп, несіне бұлданасың? Жаттың жауыздығын жасқап, айла шарғысын алдын алам деп ақтабаным тасқа тиіп тасырқап тозды. Секе! Ағайын дауын бітістірем деп қатын үстіне қатын алдым. Құдалыққа жараса да, бұғалыққа шыдайтын менде мойын жоқ. Ағымда ел бар екен деп енді болсыққа талас алмайтын шығармын. Онда мен де қойдым. Дәу мырза! Мырза! Билер, игі жақсылар, сайлау партиясын туы тігілгенге мінекі 5 ай. Бақандай 5 ай. Партия таласының дәл мұндай қымбатқа түскенін, дәл осындай даушарға белсесінен батқанын бұрын соңды мен көрген емеспін. Айтыңдар, не ойла? Неге өксіге мақсаттарың бар? Анау жараспай, жалаңаш қолымен от көсіп, бірімді оттан, ай, алендала бірімді, шоқтан шығарса, жеке басына абыройға тақшын емес, ел қамшын. Егер ақылға келсе, осы сайлауда мал жанында аямай, анаулықтардың алдында жуанлығыңды сақтап қаласың. Көнбесең, барыңнан айырылып, жүгенің ұста бос қайтасың. Жараспай, жараспай болыстықтан айырылған күні, атқа теріс мінбесеңдер, маған кел, маған! Түйсігі бар адамға ендігі жерде түйедей сөз шығындап қайтеміз. Міне! Міне кейіңіз алдияр. Болысты шақырыңдар. Қырқынның сен қырасырмайтын көп құртты қашағанынан не қайыр? Жаста болсаң бас болып отырсың. Сенің көркің басқаның көркіне сай келмейтінде көріп біліп отырмыз. Ендеше, ендігі шаруаны өзім пішіп, өзім кесіп. Ағайының шегір алдағы сайлауыңа мың сом ақша, 100 бие сауын, 50 қара сойыс бөледі. Ағайыннан озбасақ та, ұлыстың ұлы күні қалыс қала қоймаспыз. Жанбай досына тайт, соған қоса лауыңды көтерсін. Е. Келісіп пішкен тон келте болмас. Ел сөзінің бетімен жөн танысам деген ой дедім. Е, мырза. Көңілімдегі күдігім біраз сейілген сияқты. Бірақ
Көп күдіктің түйіні әлі жазылды деп айта алмаймын. Аттан! Аттан! Мұрда! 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 Не? Шауып кетті. Сойып кетті бүргеннің жігіттері. Мүшеңіз, сендер немене? Қайғаны жүрсіңдер ме? Тоқта, тоқта. Қойыңды алдырған соң қораңды бекіткенде не пайда? Таңғасын татып отырып, түсқасын кімнің тартып жерін аңғармайтын аңғалдың күні болса, міне! Сәттің маған ғана емес сендерге лақтырған арқан шығар. Шырып бұзылған соң үшін сұхбат болмайды, қазірге тарай тұрыңдар. Сәкен! Я берсін. Сен досайларға аттан. Мына Даушар қайта болса, ағайын деп Қозбақтың ауылынан шықпай менің жер жағмақ болсын. Бар. Сәке. Жақсы. Жүріңіз. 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 Сен қалаға аттан. Билерді көтеріп мына ойрандылықтардың құлағына жеткіз. Амырза, мен ел ісіне араластырып қайтесің? Мен бала тәрбиелеген адам ғой. Мына арыз қырыздың соңынан ермесем бе деп едім. Рас, мырза. Әйшіңіз, мен саған арыз арқалатып тұрғаным жоқ. Оған тоқпайып та жетеді. Мені қыстаған мал ашуы емес, жан ашуы, жүніс жан ашуы. Сәт пен сәлмен көп болса бір үйір жылға кеткен шығар, ол да садақа. Мырзам, сіз тоқпайыпты кемсінап қателесіп қалмаңыз. Ол қойынға кіріп тар қолтықтан шағатын түйме жыланның өзі болып жүрміз. Арыз қырыз қоғының қолындағы карта қалай сапырса да өзі біледі. Әйшіңіз, қайтейін жүніс, қайтейін. Құрығымызым болса тоқпайыппен қатар отырып құйрығымды жерге тоспас дедім. Түбі алысар жауының бет жүзін біле алмай кетем бе деп қорқам. Бақталушы. Жақсы. Я мырзам. Бақтығұл. Мынау елдің бәлесі тыйылар түрі жоқ. Сен қасыңа 10 жігіт таңдап ал да бүгін түнде аттан. Тапсаң сәттің өзін, таппасаң сәлмен шық. Сен неге үндемей қалдың? Әлде билердің сөзінен жүрегің шайылып қалды ма? Саған шаң жұққан жоқ сияқты. Мырза, мен барымта мен қарымтаны ұмытқалы қашамын. Қабырды іште ит жалып тұрып жатқан сол бір делебені қайтып қоздырмасам деп едім. Мен сені құлыққа жұмсап тұрмын ба? Ат ойнатып аты ұсап қайтсаңдар исаны. Мал алуды сәттің өзі бастаған екен. Онікі ұрлық болса сенікі адал малыңды қуған барымта. Батырдың мұндайда шектіріп шығады қайда. Батыр! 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 Мырза! Іргеңізге қонып, азан еңбекке араласып, енді мына сол бір жайсыз кәсіпті ұмыта едім қайта қоздырғалы тұрсыз. Сәт пен сәлмені ата жауың еді. Бір емес екі жығып бердім. Енді сен іркілетін қисың жоқ Бақтығұл. Саған келген пәле менікі. Жауабын да беретін мен. Мырза, осында жалпаштырып қашан балатты болып біттім. Менің де тек бас бұзар сойқан емес екенімді біліңіз. Мені бұл іске жұмсамасаңыз қайтеді. Кезі келіп тұрғанда жасқансаң жасық болғаның Бақтығұл. Ұста! Мырза! Мырза! Ұста Бақтығұл. Мырза! Ұста! Бұрай, Мырза! Бұрай, Мырза! Человек волостной правитель Шалхара. Рад вас снова видеть на посту волостного правителя. Я приглашаю вас на званый обед. Извините, запамятовал. Чарасбай. Господин Чарасбай, пригласите гостей в залы. Мырза, Николай Табрыс сізді қонағасына шақырды. Тұрлетіңіз. Жүріңіз. Жүріңіз.
кечириңиз. Мен сизге бул жерде болуп. Түрөгөйдө. Эс көзүнө байлаганын көргөнүм болсо. Сен эс көзүнө жумгун. Жарыспайдын төрүнө түгө чыгасың, э? Айырмамыз. Мен корганым олуктун итеги эмес. Өз жүртүмдүн кара орманы. Ошондон бери кара ормандын уайымы кулктандын мойнуна жүк болуп эле, э? Ойка. Болс босагасында көп сүрүп жүрбөс. Өзүң көңүл көрсөп мына сенин алдыңа келмес. Э! Onu kesin de görürüz. Üstüme düzgün arız. Bir karabasını şu duvaş ederlik. Al son arızın uçmağında. Jaras Bay'ın parmağına mör tırsak edesin. Ne? Jaras Bay. On kolu beni jumsat. Sol kolu beni kıyamet yasamaydın hiç bak. Ol bana sen emez. Ol bana sen siyahta. Bar bolsa. Kasından gitmektim. Жоқ болса көлеңкесінде көрсетпейтін сен сияқты қалан емес. Оны кезінде көреміз. Бұл қаңғыртып ұлықтың ауласына тастап кетті. Ал ертең сол жұмсаған қолымен абақтыға апарып қаматпасына кім кепіл? Солай, бақырым, солай! Түйісқан арасында қыстырып босқа кетпей тұрғанда өлмейтін өз жайыңды ойлағаның жын бола. Сен мені жын деп тұрсың. Оны саған жанашырмын деп тұрмын. Жалмам жейтін жауының кім екенін аңғармай жүріп қапыда қалып жүр ме батыр? Allah! Mırza! Mırza! Nikolay Tamırı siz yanında. Ben şimdi bana o karatta şeyini söylesin siz gelip. Onun cevabını ötkün de aitmak benim. Ben karatta sıkmayım. Çelike! Mırza! Господин Дагве, давайте перейдем к деловому разговору. Да. Вы объяснили ему, что я его приглашаю в качестве компаньона на равных правах? Да. Да. Но он упорно отказывается, видите ли. Что? Причина? Видите ли, ему выгоднее продать эту землю. Хм. И сколько просит? Дорого. Полмиллиона. Полмиллиона? Да что вы говорите? Удивляюсь. Человек, олицетворяющий степного властелина, изысканную восточный скитер цивилизации, и вдруг упускает такую возможность. Нет, вы ему объяснили, что капитал мой. Одинаковый дележ только за то, что он хозяин этой земли. Что же ему еще нужно? Господин Тагве, да, не говорю, вы, кажется, допустили непоправимую ошибку, выдвинув его кандидатуру на пост волосного правителя. Это вещь, но мы же старались бросить пасть приманку по вашей же просьбе. Бросили? Смотря какая приманка. Что значит несколько падали в виде сата или сальмена в пасти такого кита? Николай... Осталось только порвать леску. Николай Добрыдович, достаточно... Господин Тагве, действуйте! Действуйте! Да. Сіздің шаруаңызды қамы жарек. Үстіңізден арыз түсіпті. Е! Ану шалқармен бір күнде барымта көмейіпті. Қол астыңызға жігіттер жинапсыз. Кісі өлімі де бар дейді. Әсіресе мұр христиан начальнигі сізге тісі қайырып отыр жарек. Бұл деген Алексей ханның атынан қол көтеру, бұның неменің атын білесіз бе? Сібір итжеккен мырза. Аспанда лақандай жерде тулақтай қылмай анығырақ сөйлеуші не істе дейсің маған? Жәрке, тергеу басталғанша, бақтығол секілді біраз жігіттерді билердің сотына салып айтатын жүрді. Иә, сонда іші не дейді мырза? Не дейсің? Yeti
тентегімен тығылған бір азаматты шырылдатып, өз қолыңмен ұстап берді мекпісің? А? Шыжоқ! Ешқашан! Ешқашан! Жүрегімен жігерін серіп қылған азаматтың достығына қиянат жасай алмайды. Сен оның тырнағына да татпайсың. Көзімнің тірісінде Бақтығұлды құрта алмайсың. Өлең жетпейді. Арыздың түріне қарағанда ол бәрібір де құтылмайды. Одан да ағайын болып айыбын өздеріңе сендер оған да жеңіл. Ал егер ояз сотына түсе қалса бітті. Тұқымы тұздай құрайды, жәреке. Тоқтайды. Сен тілмәштігіңді пайдаланбай лақтанба. Менің айтқаным айтқан сол сөзімде тұрамын. Апырай, жәреке! Қартасты айтып едім, қасарысып қатып қалдыңыз. Бақтығұлды айтып едім, қабақ шытып, қақар шаштыңыз. Біле білсеңіз бар ғой, екеуі де ешуді көтермейтін күрделі мәселе. Жабысында тұрғанда жағдайда тұрсыз. Бұлай қарасаңыз құз, бұлай қарасаңыз мұз. Жез соқса түпсіз терең шыңырауға қалайсыз, жәреке. Ал жердің соңы соқпау, мына өзіңізге байласты. Решайтесь, господин правитель, решайтесь. Да, да, жақсы. Елім. Желім деп зарғасыз. Ал сол еліңізді пұшпаққа шығарыңыз келсе, аман алдымен өз амандығыңызды ойлағаның жөн болар. Бақтығұл деген кім? Кім Бақтығұл? Жәңгіне қол шақпар. Ал егер осы тығырықтан аман шықсаңыз, әлі талай қол шақпар табылар, жәреке. Табылар! Кім мені? Кім мені айтқасып тұрғаныңызды білесіз бе? Жүрегіңіздің түгі болса да, бұндай жазын күшке қарсы тұра алмайсыз. Уақыт күшті жел сияқты. Жондағысын шайпа. Жалма. Тұрып қабырмен қоса жылы мәкенет, жәреке. Әй, сонда... Сонда не істе дейсің маған? Не істе дейсің? Не істе дейсің? Сізге ақша керек, жәреке. Әй, менде ақша жоқ. Ақша жоқ. Оның бәрі параға кеткен. Ол өз қолыңмен өтті. Ендеше сатқыр атасыз да. Ә? Иә. Әй, есің дұрыс па? Әй, онда ел отырған жоқ па? Кеше күнде шарымды көбейтіп, жатақта болса қарамды мол айтқан жұрт еді. Енді бір қабырғанды сөгіп бер дегенің бе? Ол жағына қам жемеді, жәреке. Жерсікке жатақтан шатаққа түседі. Кейін басса да өлмейді. Үстіңізде түскен арызбен ойламаңыз, жәреке. Соғыста ақшам пысқана шешеді. Дәлірегі айтқанда Николайда бір ренжітіп алды. Мен де жандарымды сатылмайын. Біреуді біреу демеген заман ғой, жәреке. Әй, біреуді біреу демеген емес. Бұл біреуді біреу жеген заман дейсің. Сөз қаратасқа! Сөз! Николай Гаврилович, придется все-таки купить. Я вам кое в чем могу помочь. Разумеется, деньгами. А что касается рабочей силы и транспорта, это тоже остальное. На те же условия, что предлагали же нас Павел. Да что вы говорите? Интересно. Очень интересно. Господин Токмаев. Жасын тұзы сор болды. Қорғансыз басым қор болды. Жарық күн келген кем дүние тас түне қысқан көр болды. Қасиетті көмілген қара топырағын ұстағанның қолында. Тістегеннің аузында кеткені ме?
Баугер айтар сөзі манадан бері айтып болды. Ендігі сөз. Мына айыпкердің мойнында. Сөйле, Баугер. Баш жарып, көз шығарып, сойылға жыққан осы Баугеспе ұры. Бұның ендігі орнына. Абақта. Сөйле, Даугер. Бұл Баугеспе орының қорлыға әбден өтіп болды. Кеше ғана босағамызда жүрген құл. Бүгін ел билігіне араласқан соң, одан асқан сорақылық бола ма? Мұның барар жері түрме. Батты бол. Сөз сенде. Маған жаппаған пәлелерің қалған жоқ. Ең ақыры қасқа жеп кеткен қысырақтың да құнын менен де алмақсыңдар. Сөйтіп шалқар сен де тазасың. Бүгін сен де тазасың. Сонда парсалмақты қылмойымен көтеретін кедей кепшік азатаның баласы бақты ол болғаны ма? Таяқ жеген. Тайталаста, барында тартыста. Баш жарып қан төккен. Құрман болғанда мен. Сарғымызды сіміріп. Семіз сүрмен. Балпан бағланның сүмесіне тойған ел жуандарымына сендер сұғы отырсыңдар. Амма мұны жұрттың сұбағасы. Пәлі мен қазаршылаумен аза болды. Егер мен кінәлі болсам, өзімдей кедей кепшіктен мұңын сатып кеткен ұшыңдар айыптымын. Менің айтарым осы. Ярасбай Мырза. Ақтығыл жазығым жоқ деп даусардан бойына ұлапыстап отырып. Ақтығыл менен ешнәрсе жасырмайды. Жатырса бір-бірімізге жаттыз деген сөзін қарайт. Сен не айтасың? Билер, игі жастылар, бұл өзін ақтап отырған жоқ. Жарасбайдың жағасына жармасып, атына кір келтіріп отыр. Міне, ұрың, әне, мойын алған ұрлыға. Партия елді ауыны араластырмай, кесімін беріңдер. Осы сөз жеткіз деп маған, бұл ұстасырды. Не дедің? Бұл солай деді ме? Бұл солай деді ме? Ой, жарасбай! Ой, жарасбай!
Başınız bay! Boğuştuk söz sol olsa, onda benim armanım yok. Meyli örtemci verin de! Yalnız uysarım en eşkimin topuku bilmez. Geldin gitti bir gidi. Makam da gerekir son. Şimdi makam. Motorluktan konuşak. Ne? Sağlık sende. Paket. Haydi. Haydi. Tart. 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 من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Ну что ж, начнем? Давайте. Мырза? Господин правитель, прошу. Мырза. Господин правитель, по остальным вопросам прошу обращаться к моему компаньону, господину Хакпаеву. Мырза, халга мәселен мына менімен еншілесіме шешсін дейді. Қалай, ата-бабаңыздың арбағына риза шығарсыз, а? 40 жыл 40 келсе де таусылмайтын дәулет тауып берді ау сізге, а? Жәреке. Сізге не болды, жәреке? А? Сырқаттан қалғанда сол мысыз? Өзімнің пендешілігіме және торғайдың тұйғынды тепкеніне таң қалып тұрмын. Частая, давайте убирайте! Убирайте! Мырза,
Мырза! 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 Өлім ақ бесікке жат өпім Жылама бөпем, жылама Жілік жат